Сәлеметсіздер ме, менің қадірлі көрермендерім? Менің каналыма қош келдіңіздер. Міне, бүгін кезекті видеомда мен сіздермен тағы да бір ұлттық тағаммен таныстырғым келіп отыр сіздерді. Ол бәріңізге белгілі Корей халқының ұлттық тағамы пигодя деп аталады. Міне, осындай үлкен-үлкен болып піседі. Ол тағам буда піседі, ашыған қамырдан жасалынады. Көктем уақытында осындай ашыған қамырдың арасына көкөністер салып, жақсы дәмді соуспен жеген өте керемет дәмді болады. Ендеше біз бастайық. Онда біз бастаймыз. Бүгінгі істейтін тамағымызды біз осы қамыр илеуден бастаймыз. Ол үшін бізге ұн қажет, 1 килограмм ұн қажет, 1 шай қасық қант, 1 шай қасық тұз және 1,5 қасықтай кепкен ашытқы қажет. Және қолымызды кейін қамыр илеп болған кезде майлап қоятын сұйық май дайындап қойдым. Міне, жылы су жылытып қойдым. Қазір бастаймыз. Онда алдымен кеңірек ыдысқа суымызды құйып аламыз. Суымызды түгел құямыз. Тұзымызды саламыз алдымен. Сосын қантымызды 1 қасықтан араластырып ертіп аламыз. Енді дрожжымызды саламыз. 1,5 шай қасық. Араластырып жібереміз де 1-2 минут күтеміз. Ашытқымыз бетіне көтеріле бастады. Ол жайлап біртіндеп ұнымызды салып илейміз. Өте қатты жұмсақ емес, өте қатты емес. Жұмсағырақ илену керек. Осылай кішкене осының көмегімен, инструменттің көмегімен илеп аламыз. Сосын қалған ұнымызды қосып жалғастырамыз. Міндетті түрде жылы суға илейміз. Өздеріңіз білесіздер, нан ашытқанда да, бауырсақ ашытқанда да біз әрдайым жылы су аламыз, немесе жылы сүт аламыз. Қамырымыз тығыздау болып қалса, пигодя жасағанда ол тығыздау болып, басқаша болып қалуы мүмкін. Қамыр жұмсақ болып, үлбіреп пісу керек. Міне, қамырымыз басы бірігіп, июін қандырып илеп жатырмын. Мен 2,5 жылдан аса кулинарный магазинде жұмыс істеген едім. Сол кезде қасында кәріс құрбым болатын. Сол кәріс құрбымнан оның қалай жасаған қыр-сырын сұрап біліп алатын едім. Міне, қамырымыз июі қанды. Енді жақсылап бір целлофан пакетпен ба, немесе бір қақпақтың біреуімен жауып, жылы жерде 35-40 минуттай күтеміз. Пигодямыздың ішіне салатын салмамыз дайындауымыз керек. Ол үшін бізге осындай бір 500-600 граммдай 40 қабат капуста керек. Оны біз ұсақтап турайтын боламыз. Осы борщқа турағандай етіп. Және мынандай 350-400 граммдай фарш керек. Сиырдың еті бола ма, индейканың еті бола ма, оны өздеріңіз қалауларыңыз бойынша білесіз. Жылқының еті болса да бола береді. Мынандай бір 2 түйір пияз керек. Осындай жетеді, кішірек болса 2, үлкен болса 1 пияз. Қазір осыларды турап дайындайтын боламыз. Ішіндегі салмасын дайындаймыз пигодяның. Капустаны турап аламыз алдымен. Корей халқының қандай тағамдарын алсаңыз да өте дәмді болады. Біз оларды бәріміз сүйіп жейміз. Қалай пісіреді екен деп, кейде қызығып та қараймыз. Енді әрине олардың өзінің бір сүйетін, сүйікті дәмдеушілері де бар. Неше түрлі. Бірақ біз енді бүгін көпшілікке арналған вариантын жасайтын боламыз. Көпшілік адам ащы, өте қатты ащы болғанды ұнатпайды. Сондықтан біз үйде бала-шаға бар, кейбір денсаулығына байланысты ащы жемейтін адамдар бар. Солар үшін бұның ішіне салмасына ешқандай ащы қоспайтын боламыз. Соус дайындайтын боламыз. Сол соусқа біреуіне ащы салып, біреуіне ащы салмай 2 түрлі жасаймыз. Алдымен соус дайындап аламыз да, сосын 2-ге бөліп, біреуіне ащы бұрышымыздан үгітілген ащы құрғақ бұрышымызды қосып ащы қылатын боламыз. Пиязымызды турап қоямыз. Ұсатып жібереміз пиязымызды. Өте қатты емес, бөліп-бөліп. Мыжығанда капустамен бірге оны жақсылап мыжимыз.
Енді мына жерде капустамыз бен пиязымызды бір шай қасық тұз салып мыжып қоямыз. Капустаның артық соғы болса, сөлі болса, ол бөлініп шығу керек. Бір қасық толтырмай, міне мынандай бір қасық толтырмай тұз себемізде жақсылап мыжғылап қоямыз. Фаршымызды қосамыз. Фаршымызға да аздап тұз себейміз, жарты қасық. Қасық толтырмай, жарты қасық. Және қара бұрыш, жарты шай қасық қара бұрыш, жарты шай қасық кинза және жарты шай қасық үгітілген зира. Ас қасықтай сұйық май, 2 ас қасық. Араластырып қоямыз жақсылап. Міне, салмамыз дайын. Енді қамырымыздың дайын болғанын күтеміз. Ашып, көтеріліп дайын болғанын. Қамырымыз көтеріліп жатыр. Ішіне салатын салмамыз дайын. Енді біз дайын болған пигодиямызды батырып жейтін немесе үстіне жағып жейтін соусымызды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 2-2,5 қасық томат пастасы қажет. Және 80-90 граммдай су қажет. Салқын су. Оған біз бір жарты шай қасық тұз қосамыз. Жарты шай қасық кинза үгітілген, жарты шай қасық зира үгітілген және жарты шай қасық қара бұрыш. Оған кішкене бір ас қасықтай сұйық май қосамыз. Және бір шай қасықтың ішінде бір 4-5 капля уксус құямыз. Осындай ғана қасықтың түбінде 4-5 капля. Тағы бір керек нәрсе бұл соусымызға қант. Бір шай қасық қант жауып, блендерімізді іске қосамыз. Және біз бұл соусымызға мынандай бір 2 түйір чесногымызды қосамыз. Турап-турап саламыз блендерге. Үшеуі көп болып кететін шығар, ащы болып кетуі мүмкін. Сондықтан осы чесногымды салып жіберем. Және 1-2 ас қасық соя соусын құям. Осындай көк шөптен қосамын. Петрушка, көк пияз деген сияқты. Қайтадан бетін жабамыз. Сөйтіп тағы да айналдырып жібереміз. Ең соңында мынандай қатты ащы бұрыштан бір жарты шай қасық қана салам. Жарты шай қасық. Потому что үйдегі балдар жей алмай қалады. Оны былай жай қолмен араластыра саламын. Мына бір 3 түйір чеснокты салмасына қосып жіберейін дедім. Міне қамырымыз 2 есе көтерілді. Қазір бір илеп жібереміз де
кішкентай бөліктерге бөлетін боламыз. Домалақтап қоямыз. Ой. Енді бәрін біртіндеп жайып аламыз. Оқтаудың керегі жоқ. Қолымызды майлап аламыз да, осылай. Алақанымызды осылай майлап аламыз да, қолымызбен былай әдемілеп жайып шығатын боламыз. Жайып шығамыз осылай. Оңай, әдемі созылады, жайылады қамырымыз. Арасын ашық-ашық етіп қоямыз. Бұл ашыған қамыр үлкейеді. Енді бетін жауып, бір 10-15 минутқа көтерілуге қоямыз. Оған дейін суымызды қоямыз. Суымыз
как раз қайнайды 15 минутта. Ары қарай сол ыстық қайнап жатқан судың үстінде манты, кәдімгі манты сияқты 35-40 минут пісіреміз. Міне пегодилар әдемі болып пісті. Қазір әдемі түсіріп алатын боламын. Күшті. Кәне дәмін көрейік. Күшті, ароматный. Иісі керемет. Мүңкіп тұр. Қамыр бір келкі болған. Ішіндегі салмасы жақсы піскен. Иісі керемет болып тұр. Міне осылай үйде Корей ұлтының осындай ұлттық тағамын пісіріп жеп көріңіздер. Осындай соус дайындап, осындай соуспен жесеңіздер өте керемет болады. Ас болсын. Көрейік.